Темір жол бойында сауысқандай сақ бол деп бекер айтылмайды. Алайда бойдағы жайбасарлық бірталай жанды мүгедек етті, немесе өмірмен қоштасқызды. Бұл өңірде темір жол бойында бір қайғылы оқиға орын алды. Асанова ауылының 65 жастағы тұрғынын пойыз қағып өткен. 24 жылғы 14 сәуірде жазатайым оқиға орын алды. Осы солтүстік Қазақстан облысының Асанов елді мекенінің азаматшасы жазатайым оқиға темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өту барысында қайтыс болды. Сондықтан қала тұрғындары, қала қонақтары, біз сіздерді темір жол бойында барлық қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды сұраймыз. Ережелер өте қарапайым, соның барлығын сіздер сақтап отырсаңыздар, өздеріңіздің өмірлеріңізді, бала-шағаларыңыздың өмірлерін алдағы уақытта сақтайсыздар. Өңірде қайғылы оқиғалардың алдын алу бағытында ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Мысалы, мамандар 5 рейдтік шара өткізген. Нәтижесінде Петропавл станциясының желілік полиция бөлімінің өкілдері 1300-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықтапты. Сандарға сүйенсек, темір жолдың бойында мас күйдегі адамдар көп жүретін болған. Жалпы жыл басынан бері біздің қызмет көрсету аумағымызда 1300-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 290 жеке тұлғаға айыппұл салынды. Айып салынған айыппұлдың мөлшері 9 миллион теңгеге жуық. Оның ішінде өндірілгені 80%-ді құрап отыр. Қазіргі уақытта Петропавл станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызметкерлері осы іс-шара барысында заңдылықты, тәртіпті, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында күндіз-түні қызмет атқаруда. Теміржол аумағында тәртіпті көп адам біле бермейді. Сол үшін желілік полиция бөлімінің мамандары жолаушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Олар халықты рельстердің маңына бармауға шақырады. Жолдың қарама-қарсы бетіне өткелдер арқылы жеткен дұрыс. Нұрасыл Ержанұлы, Вадим Ударисов, МТРК.